Қалада жарықтандырылған көшелердің қатары жыл санап артып келеді. Мәселен, 2020 жылы мегаполистегі орталық маңызы бар 747 көшенің 220-сы жарық жүйелеріне қосылған болатын. Қала әкімі Мұрат Әйтеновтің тапсырмасына сәйкес мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы аясында шаһарда 2021-2023 жылдар аралығында 312 көшені жарықтандыру жоспарланып, бұл уақытта тиісті келісім шарттар жасалды. Жоспарға сәйкес жыл соңына дейін 3-ші мегаполистің 104 көшесі жарық жүйелеріне қосылады деп күтілуде. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары басталып кеткен. Нәтижесінде жарықтандырылған көшелер саны 532-ге, яғни 70%-ға жетеді. Айта өтейік, ақылды қала жобасы аясында жарықтандыру жүйелері толықтай автоматтандырылған. Операторлар жарықтың өшіп жануын сондай-ақ жүйенің жұмысын тікелей бақылап отырады.